Армысыз ардақты қауым, Қазақстан халықтарының бірлігі күні құтты болсын. Студиямыздың қонағы Түрік этномәдени орталығының төрағасы Бериев Аскер Алавердиұлы. Аскер мырза, студиямызға қош келдіңіз. Және де мереке құтты болсын деген келіп отырсыз. Бәрімізге де құтты болсын. Және де мына ақысқа деген сөздің мағынасын бізге түсіндіре кетсеңіз. Иә. Ақысқа деген жалпы бұл жердің аты Қазақстанға депортация болған түріктердің депортациядан бұрынғы тұрған мекендері. Бұл Түркия мен қазіргі Грузияның ортасындағы бір елді мекеннің аты. Сол біздің этномәдени орталықтың аты депортация болған біздің түрік этносының туып өскен тұрған жерінің аты. Этномәдениет орталығыңыздың басты мақсаты, жұмысы неде? Жалпы этномәдени орталықтың бірінші мақсаттарының бірі бұл біздің өзіміздің дәстүрді, әдет-ғұрыпты, тілді ұмытпау үшін. Одан кейін бұл біздің этномәдени орталық Қазақстан халқы ассамблеясының аясында құрылған. Жалпы Қазақстандағы Қазақстан қоғамының ішінде өзінің орнын табу үшін ат салысу, бұл білім саласы, бұл мәдениет саласы. Тек қана өзінің мәдениеті мен тілін дамытып, оны ұмытпау емес, соның ішінде Қазақстан қоғамының ішінде өзінің абыройлы орнын табу үшін жастарға идеологиялық тәрбие, патриоттық, қазақстандық патриоттық тәрбие және білім жағынан оларға қолдау көрсетіп, оларды дайындау. Дегенмен де Қазақ елінде тұрып жатқан ұлттардың мәдениеті бәрібір бір өзгеріске ұшырайтын шығар. Неге десеңіз, ол Қазақ елінде тұрып осы қазақтармен былайша басқа мәдениетпен, басқа тілмен ұштасып өмір сүру дегеніңіз бұл да бір өзгерістің белгісі. Және де адам басқа өзге ұлттың өкілдерінің мәдениеті, тілі, жалпы салт-дәстүрлерінің барлығы да өзгеріске ұшырайтын шығар. Жалпы қазір ғаламдану әлемінде тек қана Қазақстанда тұратын өзге этнос өкілдерінің дәстүрлері емес, жалпы дәстүрлер өзгеруі мүмкін. Жалпы дәстүр өзгеруі мүмкін, бірақ біздегі мәселе, Қазақстандағы жалпы мәселе, қазақтарды айтатын болсақ, дәстүрлерін өте мықты ұстанатын әлемдегі кемде-кем халықтардың бірі. Оның ішінде басқа этнос өкілдерінің, соның ішінде біз айтатын болсақ, жалпы біздің Қазақстанда бағанағы санаған бүкіл нәрселер, бұл дәстүр, бұл тіл, бұл мәдениет сақтау үшін бүкіл шарттар жасалған. Мысалы, жексенбілік мектеп дейтін мектептер бар. Оның саны жүзден де көп болуы мүмкін әртүрлі этностан. Жексенбі күндері білім басқармасы тарапынан үкіметтің қолдауымен сыныптар бөлініп, ары қарай да айтатын болсақ, ол мұғалімдердің де айлығын мысалы білім департаменті төлеп отыр. Бұл шарттардың ішінде өзгеріске ұшырайтын болса, ол тек қана сол этностың өзіне кінәсі деп санаймын. Ата бабамыз бізге қандай өлшеммен бағаласаң да бай мекенді аманат етіп қалдырған. Менделеев кесесіндегі барлық элементті бойына сіңірген ата мекеніміз тағы да бір бағасы жетпес құндылықтың иесіне айналған бүгін. Ол ынтымақтастық. Әлбетте, қазіргі уақытта елдегі ауызбіршілік нағыз қазына есептелетін кез. Осыдан болар, Қазақстандай ұлан-ғайыр мекенінде тұрып жатқан жүзден аса ұлт өкілдерінің бірлігі әлемді таңғалдыруда. Тарихымыздан белгілі, кеңес заманында, одан да ертерек уақытта біздің елге өзге ұлт өкілдері көшірілді. Оларды ауыл-ауылдарға бөлді. Бауырмал атам қазақ өзі екі ауыз үйде тұрса да, бір бөлмесін босатып, келгендерді құшақ жая қарсы алған. Сол кездегі бір үзім нанды бөліп бірге жеген, бір қазанда ас қайнатқан азаматтар бауыр боп кетті. Иә, қазақ бірлігі жоқ ел тозат, бірлігі күшті ел озат деген. Бүгінде еліміз ырысы мен ынтымағы, бірлігі мен тірлігі жарасқан мемлекет болып орнықты. Бұл ең бастысы елбасының салиқалы саясатының арқасында қол жеткен байлық. Осы мәдени орталықтарыңызға келушілердің саны қаншалықты, адамның қызығушылығы қаншалықты? Жалпы біздің Қазақстанда біздің этнос өкілдерінің саны 250 мыңдай. Бірақ олар көбінесе Қазақстанның оңтүстігінде, айтар болсақ, оңтүстік Қазақстан облысы, Жамбыл облысы және Алматы облысында. Ал Астанаға келетін болсақ, Астанаға жалпы ішкі біздің этностың миграциясы соңғы 10 жылдың ішінде басталып отыр. Ол содан біздің Астанада этностың өкілдері өте көп емес. Бірақ қаншада болса да олардың кейде-кейде кездесу үшін, әртүрлі іс-шара жасау үшін, мерекелік іс-шаралар өткізу үшін
міндетті түрде біздің кездесу, түрлі кездесулеріміз болады. Соның ішінде әрине әр кездесугенімізде бағанағы санап өткен нәрселердің барлығын әрине бір-бірімізге қайталауымыз керек. Әрбір адамның ішінде ол мұқтаждық. Өзінің келешегін білу керек, өзінің өткенін білу керек. Адамның өткенін білмесе, тарихын білмесе, ол адамның келешегі де болмайды. Өз тарихын, өз келешегін білмесе, басқасына да пайдасы болмайды. Біріншіде адам әрине өзінің тарихын, өзінің тұрын білу керек. Оны сыйлаған кезде ғана басқаларды сыйлай алады. Оны құрметтеген кезде ғана басқалардың құрметтей алады. Сол үшін мына мәселенің төңірегінде жалпы әлемде үлкен-үлкен күрделі проблемалар болып жатыр. Ондай проблеманың болмасы үшін әу бастан біздің Қазақстанда әртүрлі жағдайлар жасалған. Оны мысалы бағанағы осындай оңай шартта, қолайлы шарттарда болмағанда мүмкін адамдар басқа ізденістерге кіруі мүмкін еді. Сол үшін жасалған шарттар, жасалған іс-шаралар, алдына қойылған мақсаттардың барлығы да өте идеологиялық тұрғыдан өте маңызды нәрсе деп ойлаймын. Бәрекелді, шынымен де бұл қойған мақсаттарыңыздың барлығы үлкен ойды бастап жатыр, үлкен істі бастап жатыр. Қандай істі бастаса да ақ жол тілейміз бұл іске. Және де осындай этномәдени орталықты өзіңіз бастап келгеніңіз өте қуантарлық жайт. Себебі өзіңіздің емін-еркін қазақ тілінде сөйлеп жатқаныңыздың өзі мен үшін үлкен қуаныш болып жатыр деймін де. Сондықтан тағы біле кеткім келетіні, осы тілді, қазақ тілін қалай меңгердіңіз және қайдан меңгердіңіз? Жалпы әрбір Қазақстан азаматының қазақ тілін білуі парыз, білмеу ұят. Бұл тек қана қазақтарға қатысты нәрсе емес, әрбір мемлекетке қараңыз әлемдегі. Соның ішінде алысқа бармасаң Түркияда, немесе Өзбекстанда, немесе Түркменстанда, ол мемлекеттердің өзінің мемлекеттік тілдері бар. Сол мемлекетті құраушы халықтың тілі, ол әрбір азаматқа абырой және мәртебе болу керек. Ол өте маңызды нәрсе. Бірақ бұған әрине кішкене Қазақстанның этносаяси мәселесі кішкене басқаша өзге болуы мүмкін. Әрине бұған жайлап өту керек. Бірақ 22 жыл да аз емес. 23 жыл да аз емес. Сол үшін біріншіден сұраққа қайтатын болсақ, мен жалпы қазақ мектебін бітіргем, қазақ тілінің түлегімін. Ол мектепке баруыма себепші болған менің өз әкем, менің туған әкем өзі қазақ тілі мен әдебиетінің мұғалімі. Бір жағынан әрі әкем, әрі де ұстазым болды. Сол үшін кезінде сондай маған дұрыс жолды көрсетіп кеткені үшін оған мына жақтан алғысымды әрдайымды айтам. Неге десеңіз, бүгін оны мен түсініп отырмын. Бүгін маған сол кезде жасалған көрсетілген дұрыс жол қазір менің жұмысыма да әр нәрсеме де оңайлық көрсетіп отыр. Емін еркін әркіммен сөйлесіп диалог құра аламын мысалы. Сол кезде болмағанда қазір маған Қазақстанда тұру үшін әрине қиын болмас еді мүмкін. Бірақ осындай да рахат болмас еді. Бәрекелді. Ал қазақ тілін тағы да қайталатын болсақ, менің ойым бойынша түркі тілдес халықтарға, қазақтардың алдында қалай мақсат болса, қалай жауапкершілік болса, біздің алдымызда қазақ тілінің дамуы үшін, оның қолдану үшін тура сондай маңызы болу керек. Оған біз қазақтардан да көп атсалысуымыз керек. Әрбір қажет болған жерде, әрбір кездесуде, әрбір жиында орны келген кезде әрине қысым жасамастан бұның идеологиясын, бұның түсінігін әрбір адамға, әрбір азаматқа жеткізу керек. Әрі қарай айтатын болсақ, тақырыптан кішкене ашатын болсақ, тек қана Қазақстандағы этномәдени орталықтардың ішінде тек қана біздің ғана мәдени орталығымыз қазақтар еместердің арасында қазақтың олимпиадасын ұйымдастырамыз әрбір жылдан бөлек. Оның ішінде жастар мен жасөспірімдердің арасында, оқушылар мен студенттердің арасында кішкене қызығушылық болсын деп әр жылдан жылға жүлделердің құнын арттырамыз мысалы. Оларға әрбір қатысушы үшін бөлек, ал бірақ жеңімпаз орындарға бөлек, оларға қызығушылық, кішкене мотивация болсын деп, кішкене де болса өзіміздің үлесімізді қосып жатырмыз. Бұл бір. Екіншіден, осыдан бірнеше жыл бұрын елбасы 2017-ге дейін Қазақстан халқының 80% қазақ тілін меңгеру керек деген алдымызға, бұл біз үшін бір мақсат. Бір мақсат қойып отыр. Сол әңгіменің аясында біз Қазақстанда тұратын біздің этностың өкілдерінің арасында бір сауалдама жүргізіп, анкета толтырып алдық. Соның нәтижесінде біздің этностың өкілдері Қазақстанда тұратын 87% қазақ тілін меңгеріп отыр екен. Ал ары қарай болатын болса, қазір мысалы балабақша жасындағы немесе жас жанұя құрылып жатқандардың арасында біз балаларын қазақша балабақшаға, одан кейін қазақша мектепке беруін
ұсынып отырмыз. Жалпы қазақша тәрбиелеуге дейсіз. Әрине, әрине. Бұл өте дұрыс нәрсе. Бұның басқа нәрсесі болуы мүмкін емес. Тағы да қайталап айтатын болсақ, әр түрлі мемлекетте бар біздің төңірегімізде. Бәрінде сол емес па? Алманиясы болсын, Еуропадағы әрбір мемлекетте. Қайсы бір елді алсақ та. Әрине, Әзербайжанда солай ғой, дұрыс па? Ең қызық нәрсесі, осыдан бірнеше жыл бұрын біз тіл басқармасынан ұлттық бірыңғай тест дейміз ғой. Ұлттық бірыңғай тестінің нәтижесін алдық, статистикасын. Мына бағанағы жанұялар мен жасөспірімдердің арасында әңгімені жүргізу үшін. Соның нәтижесінде ұлттық бірыңғай тесттен өткен балдардың саны қазақ мектебінің түлектерінің не дейміз ғой, пайыздық өлшем дейміз ғой. Соның өте биік екенін көріп, соны мына мектептерде оқысаңыздар нәтижесі былай болады. Ал бітіргеннен кейін арнайы сараптама жасап, жанұяларды дайындайсыз ғой, осындай сараптама. Бұл мәселені тек қана біліммен немесе тіл үйренумен шектемеу керек. Ары қарай да егер шынымен де Қазақстан ұнап отыр, тұрып отырмыз, жақсы деп отыратын болсақ, келешегімізді бұл жерде көру керек. Ал келешек қазақ тілінсіз түсіну мүмкін емес. Әрине, өте дұрыс айтасыз. Еліміздегі түрік ұлттық мәдени орталығы 1991 жылдың ақпанында құрылған. Ал 1996 жылдан бастап оған Ахысқа Қазақстан Республикасы түрік ұлттық мәдени орталығы аты берілді. Еліміздің халықтар ассамблеясы қарамағынан ашылған бұл орталықтың негізгі міндеті Қазақстанда тұрып жатқан түрік ұлт өкілдеріне өздерінің атадан қалған салт-дәстүрлерін, мәдениеті мен өнерін насихаттау. Сонымен қатар Ахысқа ұйымы бұл тек түрік ұлтына арналған деп айту жаңсақтық болар. Кез келген қазақстандық осында келіп өзіне рухани азық ала алады. Одан қалса, орталықтың бастауымен елімізде кешкі мектеп оқу бағдарламасы қолданылады. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің қолдауымен көпшілікке қызмет ететін кешкі мектептердің жұмыс аясы кең. Олардың түрік тілін үйретумен қатар қазақ тілін үйретуде көп көмегі тиеді дейді мәдени орталықтың төрағасы. Орталықтың тағы бір жетістігі ретінде 2004 жылдан бері дәстүрлі түрде ай сайын шығатын Ахысқа журналын тілге тиек етуге болады. Иә, әлбетте, кез келген ұлт үшін өзінің тарихын білмеу қасірет. Ал Қазақстанда кең жерде тұрып жатқан 130-дан астам ұлт өкілдері өзін біліп, тану құқығына әркез ие болған. Осының арқасында отанымыз бірлігі жарасқан, түрлілігіне қарамастан ынтымақтастық жалауы желбіреген ел мекенге айналған. Ал өзіңіздей этномәдени орталықтар, басқа ұлттардың осындай орталықтар бар ма? Және олармен сіздер бірлесе жұмыс істейсіздер ме сол туралы? Жалпы біздің Қазақстанда әрдайым айтатын нәрсеміз бар. Бұл 130 этнос өкілінен көп тұрғынымыз бар қоғамымыздағы. Біздің этномәдени орталықтар бұлар қоғамдық бірлестіктер. Ал Астанаға келетін болсақ, ондаған, нақты айтатын болсақ, 30-дың төңірегінде бізде этномәдени орталықтар бар. Бұлардың бәрі де біздің Қазақстан халқы ассамблеясының аясында құрылған. Біздің идеологиямыз, біздің жолымыз, біздің сапарымыз бәріміздікі бірдей. Бір-бірімізге бір нәрсеге көмек жасау, немесе бір мерекені бірге өткізу, бұл біздің әр күндік жұмысымыз. Арамызда әртүрлі мысалы спорттық ойындар, жарыстар, оның ішінде турнирлер, немесе мерекелік іс-шаралар, немесе басқа да нәрседе бір-бірімізге қолдау көрсету, бір-бірімізге көмектесуіміз. Бұл өте дұрыс, жағымды жағдай. Неге десеңіз, ақырына нәтижесіне келетін болсақ, бәріміз бір Қазақстанның қоғамын құрастырып отырмыз. Ол әртүрлі этностың өкілі болуы мүмкін. Бірақ жалпы алдымыздағы шаңырағымыз, үстіміздегі шаңырағымыз бұл Қазақстан, қазақ елі. Көрдіңіз бе? Сол үшін ана этностың өкілі екен, мынандай ұлттың өкілі екен, деп бөліп жармайды. Бөлудің қажеті еш жоқ, ол керек те емес бізге. Ал өткен тарихымызға қарайтын болсақ, ең қиын кезде бұл этностың өкілдері арасында сен пәленбайсың, сен мынандайсың деп бөлінбеген. Бөліп жармаған шығар. Бірге қиындықты да, жақсы күндерді де бірге өткізген. Сол үшін бізден бұрынғы буыннан алып келген және бүгінгі біздің үлкендеріміздің бізге осындай аманатын берген аманатын, біз аман есен келешек буынға бұзбай, қаймағын бұзбай, дәстүрін бұзбай, бұнары қарай жалғастыру керек. Бірақ барлығының нәтижесіне келетін болсақ, бұл Қазақстанға, қазақ еліне қызметі болатындай нәрсе болу керек. Қазіргі таңда Ахысқамен танысам, осы этномәдени орталықпен танысам, осының бір бөлігі болғым келеді деген азаматтардың мүмкіндігі қаншалықты? Жексенбілік мектеп еді қой бағана. Ол татар тілінің мектебі болуы мүмкін, орыс тілінің мектебі болуы мүмкін. Немесе шешендер мен ингуштардың мәдени орталықтары бар, олардың би ансамблі бар.
бұлардың ансамбльге немесе жексенбілік мектепке немесе тіл үйрену мектебіне бару үшін сол ұлттың өкілі болуыңыз шарт емес. Бұл халыққа ашық бір нәрсе. Ендеше өзіңізге бір керемет мүмкіндік туып отыр, барша қазақстандықтарды осындай тамаша мерекемен құттықтау дәл қазір. Рас айтасыз, бұл өте тамаша бір мереке. Біздің қоғамымызды біріктіретін үлкен бір мереке. Бұл жерде әрине әртүрлі мәдениеттер, әртүрлі этностар өзінің мәдениетін ұсынып отыр. Шынына келгенде бұл біздің байлығымыз. Біздің айырмашылығымыз Қазақстанда біздің байлығымыз ретінде болып саналып отыр. Сол үшін жалпы біздің қоғамымызға, Қазақстан халқына бір жағадан бас, бір жеңден қол болып, бірақ одан да маңыздысы қазақша сөйлейді өз арамызда деп жақсы тілектер айтқым келіп отыр. Бәрекелді, көп-көп рахмет. Уақыт тауып, осылай тамаша қазақ тілінде тамаша сұхбат құрғаныңызға көп-көп рахмет. Мемлекеттік тіліміз ол бізге парыз. Көп-көп рахмет айтқым келеді. Және де осы тұрғыда сізге және сіздің орталықтарыңызға үлкен жетістіктер тілейміз. Осындай Қазақстанның болашағын тәрбиелеуде үлкен атсалысып жатқаныңызға көп-көп рахмет. Сізге де рахмет. Тойшылық табыс тілеймін. Сау болыңыз.